әжелерімнің сұхбаты былай болсын. Намазды қалай оқып жүрсің? Намазды 40-қа келмей, 40-қа келмейді дейді ғой. Жастар оқып жатыр қазір. Жақсы оқысын, оранып тартсын ал. Тіпті бәрінде жасасын. Бірақ енді оқимын, енді жаңағы сәждеге жығыламын деп жүрген жас қыздарымызға ереді ғой енді. Мысалға бір үйде қазір 7 қыз бар, сол 7 қыздың 5-еуі жаңа намаз оқиды. Соны бір бақылап көргенмін мен. Енді шаруам болмау керек еді, бірақ бір ойыма түйткіл келді де, қалай болса солай оқиды. Бояуы бесбатпан, оны жуудың қажет санамайды. Дәреті де шала. Сонан кейін сұрасаң, мәскейсің ба десең, бізге мәскей деп айтты деген жоқ. Аяғыңды неге жуып, дәретіңді алып оқымайсың десе, бізге ол үлкен дәретке шығып қоймасаң болды, қағазбен сүртіп жүре бер деп айтты дейді. Сонда қалай? Бұл бір көргенсіздіктің бір шеті сияқты. Жақсы орамал тартты, қуанамыз, намаз оқыды, қуанамыз. Бірақ ар жақ бер жағын ойлану керек қой. Соны әке-шеше не бақылап отыр. Ең болмаса жақсы намаз оқысын, орамал тартсын, қолаға қарасын. Бірақ өзінің әке-шешесінен, бая ата-бабасынан көрген өнегелерін айтпай ма? Не болмаса осындайларды тыңдамай ма деген бір ой келді. Сол жөнінде айтқым келеді. Ендігі сәждеге жығыламын, орамалды оранып тартам дегендерге рахмет. Бірақ Алланың қалауыменен болсын, әрине Алланың нұры жаусын. Бірақ солай болса да ойланып, бұл дұрыс па, бұрыс па деген сұрақты қойып барып, жығылса екен, оқыса екен, оранса екен деген бір орамалын тартса екен деген бір жақсы ниетпенен сұхбатқа шығып отқан жайым бар. Әрине бұны әркімнің патша көңілі біледі, бірақ тыңдар, құлақ салар бір жарадан болса да. Сау саламатта болыңдар. Бүгінгі қазіргі кездегі үлкен бір шешілмей тұрған, үлкен бір ұят болады деген мәселе қатындар жайлы. Қатындардың ер адамға сәжде жасамауы, жоғарғы орынға қоймауына байланысты біраз сөз айтып өтейік. Мүмкін тыңдар құлақ болса. Бізде Құранда айтылады, ер адам, ол әрқашанда ер адам, жоғарыда. Әйел адам онан кейін тұрады. Бірақ қазіргі кезде үкіметтің мынау заңы дейміз бе, әлде болмаса солай бағыт-бағдары дейміз бе, гендерлік саясат десек те болады. Сондай жағдайда қазіргі кезде ер адамдарды төменшіктетіп тастағанымыз рас. Енді әрине барлығын ер адамдардың етекбасты болып кетті, жаман болып кетті деп айтуға болмайды. Сол дүние солардың бір жағынан жақсылығы үшін, солардың батырлығы үшін, солардың қызметіменен мына дүние жақсы болып, өзінің орнында тұр деп есептеймін. Сол үшін осы жасқа келгенше қателескен болсақ, ер адамымызға қарсы шыққан болсақ, әрине шықтық қой кезінде. Неге десеңіз, жұмысқа барам дедік, кеш қалмауым керек дедік. Әрине болды. Артық нәрсе жасамасақ та, ең бер жағы сол жұмысқа барамын, мен жұмысқа кетіп бара жатырмын дегеннің өзі ер адамға үлкен бір жол байлау ғой емес пе еді. Бірақ енді әр нәрсе заманына қарай ғой. Бірақ сондай болса да, қазіргі кезде әйел адамдардың сол өзінің орнына түсуіне, өзінің орнымен жүруіне уақыт, шама, алғандай уақыт беріліп жатыр. Соны қолданып қалайық. Тағзымымызды Алланың алдында жасап, сәждемізді Алладан ерпендеге мені қарсы қоя көрме, көркем мінез бере көр. Соның енді жайын жайлауға, соның айтқанын қылуға, сол жаман болсын, жақсы болсын, ерпендемді бір саты жоғары қойып, балдарының алдында әкесінің мәртебесін көтерейін деген ниетпенен атау жолындағы беріліп жатқан тағылым өнеге істерді көріп, азды көпті
бір жөнге келейік. Қазіргі кезде көпшілігіміз деп айтсақ болады. Ер адамның айтқанын тыңдамайды. Бүгінгі сұхбатымызды бісміллә деп бастап, бір Құдайдың қалауыменен біреуді болмаса біреуді бірақ жолға бастар деген ниетіміз бар. Аталы жолдың неге адамдар қашады? Оған төзім жетпейді. Оған бойындағы қаралыққа тұнып қалғандар, қара күш қуаттар, кезінде емші болып адам емдегендер, кінә жасағандар, кінәларын көтере алмай жүргендер, ауыртпалығы басым, немесе біреуден жапа шеккендер, өзінің өмірде орнын таба алмағандар, әрине ата жолына келіп, жаны қиналып, жаны көзінің ұшына көрініп, төзім жетпей кетіп қалып жатады. Әрине оңай емес, ағару, тазару, ақ ниетке, өзіңнің бойыңдағы қаралықты ақ ниетке аудару, мейірімді болу, жүрегіңді ағартып, бүкіл әлем, бүкіл адамзатты жақсы көру, Абай ата айтқандай, барлығын жүрегіңе сыйдыру әрине оңай емес. Бәрін жүрегіңе сыйдырған кезде, әрине толық бәрін оңғарып, бәрін істеп отыр екен деп ойламаңдар. Біздер шет жағасында жүрміз, бірақ солай болса да, сол шет жағаның өзіне біз қуанамыз. Себебі жүрегіңе мейірім ұялағанда, жүрегің махаббатқа, ұлыңа, қызыңа, жан-жағыңа, алдартыңа, табиғатыңа, тіпті анау кетіп бара жатқан құмырсқаға да мейіріммен қарайтын болсаң, бұл сенің жеңісің. Сол үшін ата жолындағы ағарып тазарудан тайқымай келген пенделерге айтатынымыз, төзімділікті сұраңдар Құдайдан, сәждеде сұраңдар, сабырлықты сұраңдар деп айтқым келеді. Талайы келіп, емшілік қасиетімді тастай алмаймын, себебі маған ол Құдайдың бергені деп те жатқандар бар. Бұл әрине үлкен адасушылық. Сен емшілікті ағарып, тазарып, жүрегің мейірімге толы болып жасасаң қандай жақсы. Жын-жыпыр, бәле-бетер араласпайды. Сенің істеген ісіңде азды көпті қателік болып жатырса, жан-жағың ағарған, тазарған адамдар қасиетін дұрыстап ұстап отырған, көркем сөзбен ғана емдейтін адамдар болады. Солардың ақылыменен, солардың сұхбатыменен сен өзіңнің ақ жолыңды ұстап, соның төзіммен шығуға, сабырмен өтуге, төзімділік беретін, бір Құдайдан сұрайтын, ашықта жарқын, елі халық үшін қызмет жасайтын бір жақсылықтың көмбесіне кіретін кезің болады. Бұл жақсылықты жіберіп алмаған жақсы. Айтады ғой, ібіліс пендеңнің жолында отырып алам деп. Сол ібіліс бір күні сені адастырады, жұлқылайды, тұрғызбайды, ұйықтатады, жаман сөз айтқызады, баяғы көлеңіңді қайта әкеледі. Сол кезде аузыңа жаман сөз түседі, баяғы қарасыңды қайта айтып бастайсың. Сол кезде қорқып кетіп, бір Алла деп кәлимаңды қайтарып, Құдайдан сабыр сұрап, төзім бере көр деп, шыдамменен өтетін ата жолындағы жақсылықтарды әркім алуға құқылы. Қорқыныш болады әрине.